Team Kazakhstan. Kazakhstan. Қазақстан дарынды жастар мекені. Ертең еліміздің абыройын асыратын да осы талантты ұл-қыздар. Біз олардың өрісін ашып, қарым-қабілетін шыңдау үшін бар мүмкіндікті жасауға тиіспіз. Математика маған әрқашан қызық болған, бірақ та сол қызығушылықты мен 7 сыныптан бастап дамыта бастадым. Мен осы мектепке түскеннен кейін олимпиадалардың бар екенін білдім. Мен оларға дайындала бастадым. Тараз қаласындағы дарынды балаларға арналған білім инновация лицейінде 11-ші сынып оқитын Марғұлан Шарел математика пәнінен халықаралық олимпиадалардың бірнеше мәрте жүлдегері. Негізінен осы математика олимпиадаларына дайындалу үшін мен көп уақыт құрттым деп айтсам болады. Және де мен сол кеткен күшті, сол кеткен уақытта босқа жібермей, сол математикаға байланысты кейбір мамандықтарды таңдауға қатысып жатырмын. Негізінен мен болашақта қандай мамандық, қандай жерде жұмыс істейтінімді әлі шешкен жоқпын, бірақ та мен университетте не оқитынымды білемін. Қанша не болады? Энд, иә? То есть сан. Қанша болады? Жігіттің базасы өте жақсы. Маған жеңіл болды сол үшін. И плюс қосымша, иә, дайындықта бастады. Мысалы, 6:30, 7:30 таңғы уақытта дайындықта. Өйткені балам ұйқысқанат, да, қарны қатты ашпайды. Сол кезде тыныш болады. Жалпы есеп шығаруға тыныштық керек. Алдағы жылы, былтыр 118 күн бойы таңғы уақытта солай жұмыс істедік. Иә, халықаралық олимпиададан жүлделі орын алу үшін тұрақты, үздіксіз еңбек керек. Талантты шыңдап, еңбекпен ұштастырмаса әлемнің небір дарынды балаларынан дара шығып, жеңімпаз атану оңай емес. Математиктің жұмыстары бір жағынан қарасақ көрінбейді. Неге себебі олар көп адамның ойында математиктер бір бөлмеге қамалып, сол жерде пара алып, сол өздерінің ойына не қызық, соны шығарып отырады дегендей. Бірақ мен ойымша математика қазіргі ғылым және технология дәуіріне ең маңызды оқу бөліктерінің бірі деп санаймын. Математика әлемдегі ең әділетті ғылым. Мұнда сезімге орын жоқ. Дәлелденбесе шындыққа жанаспайды деген сөз. Ал оның өзектілігі шексіздікті қағаз бетіне сыйғызуында. Санаулы формуламен бүтін бір әлемнің заңдылығын түсіндіре аласың. Негізінен осы олимпиадада осы олимпиаданың есептері маған өзіме ұнады. Есептер қызық деп айтсам болады. Жеңіс туралы мен 28 балл алдым да, а бізде алтын 29 балдан басталды. Сол кішкене өкінішті болды. Бірақ та мен ойымша бұл мені келесі жылғы олимпиадаға көбірек дайындалуға мотивация берді деп айта аламын. 5 жасында ма, 4 жасында ма? Бірден 100-ге дейін санап, кері санай беретін. Ешқандай қиындықсыз, жақсы оңай сөйлесіп санап беріп отыратын. Негізі әр баланың бойында бір не болады, дарын болады. Оны мен ойлаймын, әрбір ата-ана аша білу керек. Өйткені балаға көп көңіл бөлу керек. Біз көп көңіл дегенді кейбірге дұрыс түсінбейміз. Мен ойымша баламен сөйлесу керек, ақылдасу керек. Әр нәрсеге баланың ойын пікірін біліп отырса, бала ашылады. Бала ашылғаннан кейін өзіне не керегін айтады, соған ата-ана қолдау жасау керек. Мына медаль мен үшін өте маңызды. Не үшін? Себебі бұл менің ең алғашқы халықаралық медалім. Бұл бізде 2022 жылы Junior Balkan олимпиадасы болған. Сол кезде алғаш рет Қазақстанның құрама командасы болып бұған барған едік. Марғұлан секілді білімпаздардың арқасында математика пәнінен Қазақстан әлем бойынша үздіктер қатарында. Қазір біздің осы әртүрлі олимпиадалар өткен кезде, халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде жоғары сынып оқушыларына мемлекеттік білім беру гранттары тапсырылады. Оны ең бірінші жоғары оқу орындарының ректорларының өздері осы мәселені көтеріп бастаманы ұйымдастырады. Мысалы, бұның өзі мына жақсы оқушыға, жақсы студентке таластың бәсекенің бар екендігін біз байқаймыз. Қазақстанда да кейінгі уақытта робототехника қарқынды түрде дамып келе жатыр. Оған дәлел мына робот және оны құрастырып шыққан өнертапқыш жас дарындар. Бұл құрылғының арқасында біздің білімпаздарымыз биыл халықаралық робототехника жарысында 3-ші мәрте әлем чемпионы атанды.
2022 жылы Женевада өткен халықаралық робототехника жарысында қазақстандық оқушылар алтын медальмен оралды. Араға жыл салып 2023-те біздің білімпаздар бұл жеңісін Сингапурда қайталады. Ал биыл дарынды оқушылар тағы да мықтылығын дәлелдеп Грекия төрінде көк туымызды желбіретті. 2024 жылғы халықаралық робототехника жарысында чемпион атанған ұлттық құрама мүшелері Алматы қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде оқиды. Командада әркімнің өз міндеті бар. Сол міндетті жауапкершілікпен атқару арқылы жас өнертапқыштар әлемді бағындырды. Мысалы, сабақ кезінде бізге физикадан, химиядан бір білімдер берсе, бірақ бұл білімдерді біз аса өмірде қолданбаймыз, тек есеп шығару үшін. Бірақ бұндай робототехникада біз сол алған білімімізді роботқа салып, бір роботты құрастыруға көмектеседі. Жалпы робототехника ол тек қана ғылымды, математика, программирование ғана емес, бұл адам ішкі качестволарын дамытады, характерін тоже. Себебі робот жасағанда өте көп еңбек керек. Робототехника маған командамен жұмыс жасауды үйретті, яғни үлкен мәселені команда болып шешуге болады. Және де бір мәселеге жан-жақты критикалық тұрғыда қарауға болады. Яғни ол бастапқыда мәселе шешілмейтін секілді көрінгенмен, оны жан-жақты ойластырған кезде міндетті түрде шешімін табылады. Мен программированиемен 8-ші сыныптан бастап айналысам, яғни сол уақыттан бастап үйреніп жатырмын. Яғни мен түрлі веб-бағдарламалау, прикладное программирование, жалпы scientific programming деген бар. Түрлі-түрлі салаларға қатысып, менің өзімнің скилдарымды әр түрлі салаларда қолданып жатырмын. Жалпы үш командаға 24 топ беріледі, 2,5 минутқа. Біздің роботқа 4 топ керек. Жалпы осы ойында белгілі бір ережелер бар, яғни сен басқа біреудің роботына қасақана істеп оған оны сындыру деген жоқ. Ол үшін саған қызыл карточка беріледі және ойыннан шығарылатын болады. Алайда ол кездейсоқтығыстар болған кезде сенің роботың жаңа мықты болу керекті. Ол сәлем балалар, қалайсыңдар? Бәрі жақсы ма? Тез-тез жиналып бір әңгімелесіп алсақ. Әлем чемпионатына бізде маусым айында ережесі шықты. Содан кейін біз август, тамыз айында бізде жарыс болды. Nationals болды Казгуда. Сосын бізге поляны 42 айында әкеп берді. Сол 42 айынан бастап қатты дайындалдық. Бірақ оға дейін Nationals-қа әлемдік дәрежеге жету үшін бізге осы Қазақстанда ұтып шығу керек қой. Тек қана Қазақстанда ғана осындай іріктеу жасалады негізі. Басқа мемлекеттерде ондай іріктеу жоқ біздік сияқты. Сол себептен мен ойымша Қазақстан бірінші орында тұрған сияқты. Жас инноватор, робототехникадан ұлттық құрама мүшесі Нұржан Көкеев кішкентайынан есепке жүйрік алғыр боп өскен. Жарыс кезінде мен үйге тек тамақ ішуге келемін негізі, тамақ ішіп жатамын. Ал жарыс болмаған кезде, немесе демалыс болған кезде мен үйде кез келген бос уақытта бірнеше сағатта сол Ардуиноны жасап код жазамын. 10-шы сыныпта осы ништа оқып жүр, кешке жататын уақыт болды. Әлі отыр айтын, балапан мая, дай көмектесе не болды? Жоқ, ертең бірде сор болады. Мына бір есеп шықпай отыр айтын да мен көмектесін. Жоқ, апаша, көмектесін, ол сенің тәсілің болады. Мен өзім табуым керек. Соны шығарғанша өзі отырды. Сосын ура мен шығардым айтты, мен байқайын, мен мүмкін одан тиімді тәсілім жоқ, ол тәсіл сіздікі болады. Мен өз тәсілім таптым, мен осы тәсілімен. Сондай жауапты. Білімі мен дарынының арқасында елімізді әлемге танытып жүрген дара балаларды қолдау қашанда өзекті. Мұны мемлекет басшысы да үнемі айтады. Наши дети получают награды высшего достоинства на олимпиадах по математике, физике и другим предметам. Нужно поддерживать таких талантливых детей и поощрять их преподавателей. Ғылым дейтін тірлік бар. Әл-Фарабидің пікірінше кәсіптің ең төресі ғылым. Әміршінің төресі ғылымға көзқарасымен байқаланады. Бұл менің пікірім емес, Әл-Фарабидің пікірі. Ал енді осы ғылымда көрсеткішке жетіп жүрген біздің жас жеткіншектер бар, олар аз емес. Сол сияқты балаға кішкене көңілін көтеру үшін сыйлықты да аямау керек. Ол міндетті ақша береді деген сөз емес.
Мысалы, сен анаға машина берсең, оған да машина береген сөз емес. Ең болмағанда сен оған машина бермесең де бір велосипед берсейші, ең болмағанда. Ең болмағанда аэропортта жөндеп қарсылсайшы. Ең жөндеп насихаттасайшы. Біздің байлығымыз жердің астында емес, балалардың басында. Дарын немесе талант дегеніміз бұл адамның генетикалық тұрғыдан әке-шешесінен берілген туа біткен қабілет. Бірақ ол қабілетті жұмыс жасау арқылы оны дағдыға айналдыру керек. Яғни дағды дегеніміз қайталау арқылы оны бір әдетке айналдырасыз. Яғни оны жүзеге асыру кезінде сізде бір интеллектуалды күш талап етпейтін халге келтіру. Ал еңбек дегеніміз ол жұмыс процесі, оның үстінде сіз сабақ процесінде, қарым-қатынас процесінде, оқу процесінде сіз оны қолдану арқылы оны жаңа деңгейге көтеріп отырасыз. Астанадағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Абылай Қабдулхадыр халықаралық химия олимпиадасының жүлдегері. Оның химияны таңдауына қоршаған ортада болып жатқан түрлі табиғи құбылыстар әсер еткен. Почему вода кипит? Почему лед тает? Почему лед? Су неліктен қайнайды? Мұз не үшін ерейді? Мұз неге су астында емес, бетінде қатып тұрады? Тағы сол сияқты сұрақтар қызық болды. Химия маған әлемді ашты. Ол арқылы әлемге басқаша қарай бастадым. Бала кезде ойландырған сұрақтардың жауабын осы химиядан таптым. Химия пәнін терең оқымай тұрып, маған бұл құбылыстың бәрі бір сиқыр сияқты көрінетін. Я думал, что это магия. Ең үлкен жетістік осы халықаралық химия олимпиадасы биылғы жазда болған ол жақтан Абылай күміс медаль алып келді. Ол Абылайдың бұл олимпиадаға қатысуы бірінші рет қатысып күміс медаль алу деген ол үлкен жетістік. Бір ана ретінде балам үшін уайымдайтынмын. Балама шамалы сыртқа шығып серуендеп қайтсаңшы, қалай осы шама сағат тоқтамастан оқи беруге болады деп айтатын едім. Ол болса белгілі бір нәтижеге жеткенге дейін осылай жалғастыратынын айтты. Бұл Абылайдың өз таңдауымен жүріп өткен жолы. Біз барынша оған қолайлы орта қалыптастырып, білім алуына бар жағдайды жасауға тырыстық. Для меня эта медаль это как олицетворение пути, который я прошел. Бұл медаль 2 жыл бойы жүріп өткен жолымның, сан түрлі оқиғаның, достардың, есеюімнің куәсі іспетті. Сол үшін бұны қолға алғанда кеудемді сөзбен айтып жеткізе алмайтындай мақтаныш сезімі кернейді. Чувство, которое нельзя передать словами. Қазірге дейін дарынды қазақ балалары халықаралық олимпиадалардан 2646 алтын, 4113 күміс, 6051 қола, жалпы саны 12804 медаль жеңіп алды. Мен университетте негізінен математика, физика, одан бөлек экономика, финанстар және де әрине компьютер сайенс пен artificial intelligence-ке менің қызығушылығым бар қазіргі таңда. Осы 5 саланың арасында таңдаймын және возможно бірнеше саланы бірге алып жүруге тырысамын. Мен болашақта компьютер сайенсқа да мүмкін келеді. Яғни осындай компьютерлерді технологиялар ол жерде әрі қарай ғылымда, яғни бір өте ауыр технологияларды зерттеп, оларды өмірімізде қолдануға тырысамын. До Нобелевской премии еще далеко. Нобель сыйлығына дейін әлі көп еңбектену керек. Дегенмен жаңалық ашып жатсам, атауын Қазақстанмен байланыстырып қояр едім. Дара балалар әрдайым заманауи мәселелерге шешім табуға ұмтылады. Сондықтан да оларды қолдау, мүмкіндіктерін жүзеге асыруға жағдай жасау мемлекеттің басты назарында.